Ерлі зайыпты Асан мен Айдананың дөңгелетіп отырған кәсібінің табысынан сауалды мол. Олар саябақта бүлдіршіндерге қуаныш сыйлайды. Осы аттракцион алтын әтеш. 1948 жылы тұрғызған екен. Ал мен кішкентай кезімде, тұр сендер сияқты болған кезімде, мен туған күніме, менің папам осы жерге алып келіп, осы аттракционға мінгізетін тұғын. Ал бүгін менің туған күнім білесіңдер ғой, иә? Иә. Мен сендерді алып келдім. Осы аттракцион маған ыстық көрінеді. Ерлі зайыптылардың осы кәсіпті қолға алғандарына 11 жыл болыпты. 11 жыл істеп жүріп байқағаным, бір отбасынан бір отбасының мүшелерін жұмысқа алсақ біз, олар жұмысқа деген құлшынысы, жауапкершілігі жоғарыда. Тұрар Рысқұлов атындағы мәдениет және демалыс саябағының Қошмамбетов және К жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты бөлігінде соңғы 11 жылдың ішінде аттракциондардың саны 33-ке жетті. Әрқайсының бағасы 50 мың доллардан жоғары. Саябақта тұрақты түрде 40 адам жұмыс істейді. Олар 5 бригадаға бөлінген, әр бригаданың өз асханасы, киім ауыстыратын және жуынатын бөлмелері бар. Жаз айларында тағы 30 адам жұмысқа алынады. Егер мемлекет тарапынан қолдау болмағанда кәсіпкерлердің осындай жетістікке жетуі екіталай еді. Бизнестің жол картасы бағдарламасымен берілген 26 миллион теңгеге саябақ аумағында Қазақстанда теңдесі жоқ 702 орындық жазғы театр салынды. Қыста екі үлкен павильон іске қосылады. Жобаның ерекшелігі, бұның пайыздық ставкасы жалпы 12.128% болған болатын. Осы 12.128%-дің 7% мемлекет төлеп отырды. Қазір осы кәсіпкер үшін. Ол дегеніміз, бұл кәсіпкердің несиелік жүгі бар жоғы ол үшін 5.128% ставкамен төлеп отыр. Бұл дегеніміз өте төмендетілген ставка десек болады. Оны бизнестің әрі қарай дамуына зор мүмкіндігін береді. Яғни айтарлықты жүгінде түсірмейді. Жаңағы сондықтан да біз ойлаймыз, бұл жалпы бұл компанияның болашағы бар. Неге десеңіз, бұл Жамбыл облысының өңіріндегі бір жаңағы бірден бір жаңағы салалардың бірі. Кәсіпкерлердің келешекке деген бизнес жоспары өте ауқымды. Олардың ендігі арманы Тараз қаласында Париждегідей Диснейленд ашу. Ден сау болса, оған да қол жетіп қалар.